Усмон Абдувахобов, талант из Даулет, жартылай жеңіл салмақтағы жекпе-жек. Ал кеттік. Бой ұзында Абдувахобовтың. Жаңғана жеңіске жеткен Абдувахит Сулаймановтың командаласы. Демек, енді команданың атауына қарағанда, греплинг база. Демек, базалары греплинг, я? Көрейік енді. Абдувахобов мырза бізге греплингті не сұнады. Вау! Денегі жасанған соққы. Әзірше алаңның ортасын. Абдувахобов қадалауға тұрсып жүр. Вау! Ленов Койоус. Ереже бұзуға жақын қалды. Міне өтті аяққа. Я так понимаю, вот как раз таки название зала база греплинг должно себя оправдать. Я кури. Я хара Сулаймоновтың әдісін қайталап отыр. Перепрыгнул. Я Сулаймонов Абдувахит то сайнал өтті ғой. Және дәл осындай позицияға ие болды. Даже не прошел, а просто прыгнул. Я я. Боковой контроль. Ал көрейік. Қазір позицияны жақсарта алады ма? Әзірше. Жағдай барлығы жақсы. Соққы жасау мүмкіншілік жоқ, бірақ қауіп төндіре алады бұл жерден. Рефери әрине мұқият. Белсенділік болмаса аяққа тұрғыз жүр. Енді Абдулхабовтың біз белсенділік күтеміз. Соншама қиналып тейкдаун жасағаннан кейін қазір обал ғой жібере салу, иә, қайратын аяққа тұру. Да, поэтому нужно быть активным в партере, особенно Усмону. Иә, мынандай жеңіл-желпі соққы жай белсенділік көрсету үшін ғана. Отключил левую руку. Нет, все-таки не смог закрепиться в этой позиции Абдувахобов. Маунт алып көруге болатында шығар бұл жерде. Бірақ маунт алуға асықпай. Маунт сәл тұрақсыз позиция. Ұстау өте қиын сайт контролға қарағанда, сол себепті тәуекел жасамай қойын деген екен. Тамаша шынтақты оса бастады. Ал көрейік. Денішке салады. Жоқ. Оу, Издәуле. Жаман емес. Свип. Жақсы ойластырды. Міне, бір қолды байлап алды. Теперь начинаются проблемы у Издаулета. Иә, бірақ бұл жерде көрдің ба, басты қиыншылық ауыр соққы жасау қиын. Ну, если бы пропускать много безответных ударов, рефери может просто-напросто остановить позицию. Иә, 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 әрине. Жоқ. Ондай мүмкіншілікке жол бермеді. Позиция ие болғанмен бір нақты нәтиже шығара алмай жүр бұл жерден. Усмон. Иә, тіпті жіберіп қойды. Енді тым болмағанда бұл позициядан тұрғызбап отырса. Ал Издәулет аяққа тұру керек. Әлі уақыт жеткілікті, 2 минуттай уақыт бар. Мислайс арқылы қазір. Дземен сырғып өтіп, қарсыласын гард айналып өтпекші. Тамаша, гард айналып өту қолдан келген жоқ. Ал Издәулет ашық гардта не бітірек. Меньше 2 минут до окончания первого раунда. Все так же на спине. Талант Издаулет проводит этот первый раунд. Не может вернуться в стойку. Боец из Казахстана. Абдувахобов же демонстрирует на самом деле активность. Это бай, жеңіл-желпі. Да, и я к тому, что рефери не может мешаться и поднять бойца в стойку, потому что нет, смотри, мешался. И минута остается. Шанс, возможность для таланта Издаулета все-таки. Если Гайтару говорит, я? Да, показать свое превосходство в стойке. Ну и раунд каким-то образом украсть свою сторону, если это получится. Оформить какой-то нокдаун, либо добивание. Соңғы бір минутта қазір есе қайтару керек. Асқар. Амал жоқ. Қазір уақытты босқа жіберіп алсаңдар раундты бізге спортшылар. О, тиді. Көрдің бе міне, амалсыздан аяққа ұмтылды, иә, қазір Абдувахобов бірінші ауыр соққыдан кейін. Тамаша. Ал көрейік. Бэкмаунт алуға жақын, бірақ тамаша уақытта. Отличная позиция для
из Даулета, но секунд мало на самом деле осталось первого раунда. Сондықтан соққы жасау керек, что-то удастся сделать. Оу, здесь подорвился, кажется. Талант хотел, по всей видимости, занять Маунт, но не сумел. Ну, на мой взгляд, первый раунд с небольшим преимуществом все-таки забирает Усмон. Абдувахопов, боец из Узбекистана. О, таланта из Даулета. В начале было попадание, да? В стойке, затем пропустил тейкдаун. Большую часть времени был в партере. Ждем начала второго раунда. Я бір қызық, Абдувахопов Усмонды шаршай бастаған сияқты. Грэплингте біраз күшін сап қойды, мен мына жерде ереже бұзуға жақын қалды. Есдаулет Усмонның тез тұрып кеткені жақсы болды. Зерлеп отырғанда дземен салып келіп жүрсе, онда тіпті жекпе-жектен шеттетілуі де мүмкін еді бұндай соққы үшін, бұндай шабуыл үшін. Қолмен соққылар көп қолданып отырса да әрине, талант Есдаулет, ал Усмон қазір өз ниетін жасырып жүрген жоқ. Керегі Усмон Свинзил. Бірақ бұрынғыдай күресе алмайтын да шығар енді. Усмон шаршай бастады. Ну, возможно, второй раунд просто подвигается стойки, наверное, восстановится и в третьем раунде. Тым алыстан міне шабуылдарын көрсетіп қояды. Иә, қазір тек қана қашықтық ұстап, джеб, қашықтықтан соққы, лег кик, калф кик. Иә, соны жасау керек. Да. В общем, в целом, да. Иә, өзі де түсініп отыр, талант Есдаулет. Слишком далеко болды от своего оппонента. Но енді аяққа өту емес, аяққа жүгіру деуге болатын жер, иә. Не проходят ноги, а забиты ноги, да? Иә. Кәдімгідей жасырмай жүгірді ғой алға, бірақ Есдаулет қарсы алмай қояйын деп шешті, қазір күресте байланып қалуы мүмкін еді. Должен больше обострять талант Есдаулет. Иә. Yeah. Сейчас ему предоставляется шанс во втором раунде нанести значимый ущерб, потому что, ну, первый раунд он, на мой взгляд, проиграл. Вот Усмон, по всей видимости, решил во втором раунде реально не бороться. Тамаша. Жалко, Стравер Угарек. Прессингует своего оппонента, подавливает Есдаулет. Оу, джеб какой был точный. Енді басымдылыққа, үлкен бір басымдылыққа ие деп айта алмаймыз Есдаулет. Біртіндеп, біртіндеп, міне осылай шабуылдар санын көбейтпесе, онда төрешілер раундты бермей қоюда мүмкін. Иә, шынымен де Абдувахопов шаршады. Алғашқы раундта жау жақсы күрескен, міне қазір көріп отырсыздар, жылдамдық та жетіспей жатыр. Ой, тамаша. Керек, керек, сезді қаның дейсің. Қазір соққының санын көбейтеді талант Есдаулет. Два боковых подряд и попытка борьбы от Абдувахопова. Қарымта диспон. Жоқ, жете алма. Ооо, сейчас может потерять позицию эту. Мойындал да, мойынды қара, Гильотина, Есдаулет, вау, не сдается Усмон. Есдаулет, талант, одерживает досрочную победу во втором раунде удушающим приемом. Я он сюда шаршаған Усмонға гильотина, шынымен де гильотинадан шығу өте қиын болып шықты. Тамаша раунд өте сауатты өткізді талант Есдаулет. Қашықтықтан соққылап жүріп күресуге мәжбүр қылды Усмонов. Ал күрескен кезде қақпанға лекті.
Бұл жекпе-жекте қылқын тұру әдісімен жеңіске жетті Қызыл Бұрыш Талант Есдаулет Қазақстан Алматы.